Барлықтарына сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Еркош арнасы, және де біз бүгінгі видеода Bed Wars атты бір керемет мини ойынды ойнайтын боламыз. Және де өздеріңіз байқағандай, менде скин ауысқан және де ава шапка ауысқан. Сондықтан сіздер аямай лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ендігі видеолар монтажбен болады. Мен бұған гарантия беремін өзім. Ал ендеше біз көп созбай видеомызға кеттік. Ал, достар, біздің өзіміздің каткамыз осындай бір керемет бір картада өтетін болады. Короче, бұл карта маған ұнайды. Короче, біз бронзаны сорғылаймыз, жинаймыз, кәдімгі лот айтқан сияқты. Жетеді, жарайды. Короче, так, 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 центрға го. Бронзасын алып кеттік, ренжіме, бауырым. Даусымды қатты шығарып отырайын, кешіріңіздер. Осылай не, өзім солай қуатым бар арасында. Мен көргенде боқтап отқандар шығар, тура кешіріңіздер. Кеше салдым, білемін, негізі жаңа салмай қалдым просто. Короче, видеоның көп шықпай кеткеніне ренжімеңіздер. Ендігі видеолар көп шығарып тұруға тырысатын боламын. Сондықтан да лайктарыңызды басып отырыңыздар. Қайта қайта лайк, лайк деп сұрай бергенім үшін айып етпеңіздер. Ендігі видеолар монтажбен болады, жаңағы айтқанымдай. Тілім бұралып жатыр ғой кәдімгідей, жүрмегеннен ба. Так, железо бізге керек жоқ совсем, мында қоямыз. И го уничтожать кровать. Мә, сөйтіп айтады ғой. Короче, біз центрдамыз. Айттар жаққа салынайық, блок жетпейді бірақ бізге. Қояйық. Так, золото бізге керек жоқ. Базаға қайтамыз. Өле саламыз, артық шығарып қайтуға блок жоқ. Ой, ана жерден секіре алмай болып кетті, түсінбедім. Так, синий было уничтожено игроком Макта 130 дейді. Окей. Так, мынау қандай бір конюшня алып. Бауырым, бауырым, маған да емес деген. Так, короче, ол прикол, прикол айтпай ақ қояйық. Маған бермейді, мен естімейді да. Бір тамақ ала салайықшы. Болды. Өтіп бронямызды кие саламыз. Так, кровать сен қоршайсың ба? Жарайды. Кімге керек бронза, маған керек. Мына жерді таба саламыз. Бұл каткада біз тач етсек, бұл видеомен ютубқа не болса да, тач етсек те, тач етпесек те салатын боламын. Короче, мен нуб деп айтпай ақ қойыңыздаршы, өйткені мен бұл жаңадан ойнап үйреніп келе жатырмын. Че-то тамағым ауырып тұр мен. Так, мына синиларға барайық. Өйстіп өйстіп саламыз төбеге қарай. Олар бері қарай неге салынбады, түсінбедім. Нубтар емес па? Ал олар қысып қапты ғой, жарайды. Мен байқамай отырмын. Өлер. Так, жасылдікі сынды, красный. Біз. Желтый бізбіз. Бізбіз. Короче. Короче, короче жіберсем ренжімеңіздер, өйткені үйреніп қалған сөз. Әрбір ер жігіттің деймін. Арттағы менсің бе? Ой, менсің бе деп, менің онда ма? Блок бар болса болды бізге. Айналайын, менде блок жоқ. Әрі қарай бір екі блок саламын, болды. Железный меч. Салсай ал, құтырдың ғой. Жазайық, чо дейік. Жазайық, чо, чо. Че дей салайық. Короче, достар, жаңа мені өлтіріп тастады. Жап жақсы атака болып бара жатқан. Блокты жетпей қалды. Ну, бір жағынан нормально. 22 не дейді. Лақтыра салайықшы. Анау адам АФК ма, что-то поразительно ше маған. Құлап қала жаздадық, құламаймыз, құламаймыз. Go дейміз алдыға қарай. Так, пацан не істеп тұр? Пацан. Пацан слить етіп тастаймыз ба? Ей! Ей, кет бар, кет бар, кет бар, құрсын. Сен сияқты пәле адам болмаппын. Ой. Нуппыз ғой. Кет жоқ, кет жоқ, маған да железо нам нужно, бірақ барамыз. Тек жол салынып қойған болса болды. Так, мына жерден 28 болады. Шын заттарды алып өзіміздің досымызға да берейік. Досымыз болғанда. Үй, құлама. Құлап қалсам өтшіт болады қазір. Короче, топ комментариялар жазып отырыңыздар. Сонда сол топ комментарияларыңыз видеоға шығады. Короче. Ей, қандай адам сындырды менің кроватымды? Кет бана. Мә, өлді мынау. Мына тупой сындырды біздің кровать. А, неден білмей қалдым ол. Тілім бұралып, бұралып жатыр тура қазір. Так, короче, алтыншы, жетінші минуттарында да тақап қалыппыз видеолардың. Осымен видеоны аяқтайтын да шығармыз. Короче, бір жақсы өніммен аяқтайық, ә? Ұстаймыз мечті қолымызға. Тоқта, мен блок алған жоқпын. Так, блоктарды өте көп мөлшерде алып алайық. Бірақ біздің кровать сындырды, иә, қоршап қоймыз. Так, короче, жан жақта артық дауыстар естіліп жатса, тағы да ренжімеңіздер, кешірім сұраймын. Так, скорость алайық. Сосын анаған, мынаны алайық. Мынаны, мынаны, мынаны. Сосын нормальный меч берсек болды оған. Бауырым, несін сен, АФКсың ба? Так. Мә. Ой. Ки. Кимесең ғой. По-любому өлетін анық мына жерден келеді. Құртып келатамыз. Синиларды адам алған міне. Так, екі адам бар, доллар. Өте кереметтей золоталарды алып жатыр. Лутать етіп жатыр аяғын. Қайтқан кезде. Так. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Өзіміздің бар екенімізді көрсетпеу керекпіз. Короче, міне шығып кетті, достар. Осымен біз қоштасуға кеттік. Так, достар, осымен бізде осындай видео болды. Жаңа мен анти-чит деп не істеп жүрді, короче, серверінен шығарып жүрді, бірақ мен ешқандай чит қолданған жоқпын. Короче, сіздерге жаңағы сервердің ай пи портын төменде қалдырамын және де экраннан шығатын болады. Сіздер де жай өтпей жаңа шыққанға да кереметтей өзіміздің ойнаған Bed Wars'ымызға да бір лайктарыңызды басып өтіңіздер. Сонда мен риза боламын, бұл маған мотивация береді. Ендеше сіздер де жай өтпей лайктарыңызды басыңыздар және де айтқандай. Короче, осымен видео аяқталды. Қош сау болыңыздар.